Риясыз әңгіме бүкпесі шындық. Елім деген әр азаматтың елдік мүдде жолында көтерген мәселесі сіз бен біз үшін де маңызды. Себебі әділетті Қазақстанды құру жолында туындаған әр проблема індет, онымен күресу сіз бен біз үшін міндет. Қайырлы кеш көзқарақты көрермен, облыстың бас арнасында тікелей эфирде әдеттегідей әділетті Қазақстан бағдарламасы тізгіндемен Амангелді Атабайұлы. Наурыз айының соңында еліміздің бірқатар аумағында, оның ішінде Ақтөбе облысына қараса 6 бірде аудан мен Ақтөбе қаласының өзінде су тасқынына байланысты төтенше жағдай жарияланғаны белгілі. Қызыл судан зардап шеккендерге мемлекет тарапынан қолдау көмектердің де жоқ емес екенін айта кеткеніміз дұрыс. Бірақ десе де су тасқыны жайлағалы бері біз әрбір бағдарламамыз сайын қызыл судан зардап шеккендерге қандай көмек көрсетіліп жатыр, әрі қарай мәселе қалай шешілмек, осы туралы ақпараттандырып өтіп келеміз. Бүгінде сол бағытымыздан таймаймыз, ал бүгінгі сауалдарға жауап беретін бағдарламамыздың қос бірдей студия спикерімен де таныстыра өтейін. Ғалым Сембайұлы, Ақтөбе қаласы Алматы ауданы әкімінің орынбасары және қоғамдық штаб мүшесі, журналист жаңалық Ахаш Мырза. Бүгін бізде қонақта, қош келдіңіздер. Қош келдік. Қайырлы кеш, арнайы уақыттарыңызды бөліп келіп жатқандарыңыз үшін алдымен сөз басында ризашылығымды білдіргім келеді. Десе де ресми ақпараттарға ең алдымен шолу жасап өтейік. Сондықтан сөз Ғалым Мырза өзіңізде. Дәл қазір Ақтөбе қаласы Алматы ауданы бойынша қызыл судан зардап шеккен қанша тұрғын тіркеліп отыр, және оның ішінде қанша тұрғын үй бар, жалпы қанша арыз шағым келіп түсті? Ресми деректермен бөлісе өтініш. Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер. Мынау бүгін өзіңіз айтқандағыдай Ақтөбе қаласының іргесінде орналасқан Қарғалы Елек өзендері арнасынан шығып, сол наурыз аяғының аяғында көптеген біздің бау-бақша ұжымдарының сол өзендердің іргесінде орналасқан көптеген үйлерді су басқан болатын. Соған сәйкес Ақтөбе қаласының әкімінің шешімімен төтенше жағдайлар жарияланды. Ол бойынша әкімнің өкімімен арнайы комиссия құрылды. Жалпы осы күнге дейін Ақтөбе қаласы Алматы ауданы бойынша 3569 арыз келіп түсті. 3569 арыздың 3200-і ол бау-бақша ұжымдарынан, яғни бау-бақша ұжымдарындағы садоводческий коллективтегі тұрғын үйлерден. 322-сі ол жеке тұрғын үй салуға байланысты жаңағы ИЖС деп айтамыз, және 47 кәсіпкерлік субъектілерден арызы келіп түсті. Бүгінгі таңда осы 3569 жылжымайтын мүліктің біз барлығына бірінші арнайы комиссия барып аралап, ол факты, яғни су келді ма, кірді ма, кірмеді ма деген фактыны біз анықтап отырмыз. Ол бойынша бүгінгі таңда 112 жаңағы үйді авариялық деп танып отырмыз. Апаттық жағдайда. Апаттық жағдайда деп. 2700 үйге техникалық бақылаумен арнайы тәуелсіз бағалау компаниясы жұмыстарын жүргізді. Яғни 2700 үйге барып, жаңағы өздерінің жұмыстарын жүргізген болатын. Нәтижесі? Нәтижесі бойынша қазіргі таңда біз 101 үйдің жаңағы құжаттарын әзірлеп, олар бойынша алғашқы төлемдерін төлеп болдық бүгінгі таңда. Бұл 101 үй, 2700 үйдің ішіндегі. Ішіндегі, иә. Ары қарай бұл жұмыстар жүріп жатыр. Біз күнделікті жаңағы айтып отқан тәуелсіз бағалаушы компания мен техникалық байқау компанияларын күнделікті ертеңгісін шақырып, олардан есебін алып отырамыз. Және халықтың енді сұранысына байланысты, былай айтқанда наразылығына да байланысты, оларды ыждағаттап, құжаттарды дайындап, жаңағыдай тездетіп тапсыруға біз күнделікті жұмыстанып жатырмыз. Дегенмен мен айтып кеткім келеді, бұл жерде түсіндіріп, бұл құжаттар өте сапалы дайындалу керек. Себебі мындай жағдайлар орын алып жатыр. Ол техникалық байқау бағалау компаниясымен жаңағы оценщик деп айтамыз, бағалау компаниясын алып барып, тез арада қарап үйін көрсеткісі келеді тұрғын. Дегенмен екі аптадан өткеннен кейін, ана су кепкеннен кейін, жарлары жаңағыда кепкеннен кейін, ол үйдің ішінде былай айтқанда жаңағыдай ақаулар пайда болып жатыр. Ол ана компанияға келіп қайтадан жаңағы сұраныс білдіріп, яғни жаңағы айтып отқан біздің мамандарымыз бір үйге екі рет немесе үш рет бару фактілері орын алып отыр. Ол өз кезегінде біздің көптеген уақытымызды алып отыр. Сондықтан да бұл жұмыстар әрі жалғасын табатын болады. Және осы су кетіп, өмірлік қиын жағдайға түсулеріне байланысты
мемлекеттен берілетін бір жолғы жәрдемақыға байланысты айтып кететін болсақ, бүгінгі таңда Ақтөбе қаласы Алматы ауданы бойынша 2200 отбасыға 300 мың теңгеден қаражаттары аударылды. Енді бастапқы уақытта біз жаңағыдай уақытша көктемде келіп, күзде тек жаңағы егістерді егіп кетіп қалатын, былай айтқанда жаңағы сезонный дачалар деп айтамыз ғой, оларға сол 300 мың теңгеден біз төлемеген болатынбыз. Одан кейін осы 29 сәуірде премьер-министр Бектеновпен жаңағы республикалық штабтың отырысы болып, онда нақты бізге хаттама келді. Ол жаңағыдай сезонный дача болсын, ол үнемі тұратын немесе тұрмайтын қарамай, ол үйдің құжаттары түгел болса, ресми тіркелген болса, ол үйлердің барлықтарына да жаңағы айтып отқан өмірлік қиын жағдайға түсуіне байланысты берілетін жаңағы 100 МРП деп айтамыз, 100 айлық есептік көрсеткіш деңгейіндегі қаражат төлену туралы тапсырма берілді. Соған байланысты біз жұмыстарды ары қарай жалғастырып, қазіргі таңда бұл жұмыстарды жүргізіп жатырмыз. Енді сізде мындай сұрақ туындауы мүмкін. 100 айлық есептік көрсеткіш дегеніміз ол 300 емес, ол 369 мың деп. Ақтөбе қаласы деңгейінде бұрыннан жаңағы мәслихаттың шешімімен сол 100 мың теңге, 300 мың теңге көлеміндегі қаржы бекітілген болатын. Соны міне кешегі үкіметтің басшысының тапсырмасы, жалпы жағы сондай тапсырма келгеннен кейін қазір мына әділет органдарында тіркеуден өтіп жатыр, яғни жаңағы 100 айлық есептік көрсеткіш деңгейіне дейін келтіру туралы. Бұл қаржылар сол жаңағы айтып отқан азаматтарға автоматты түрде сол өздері берілген бастапқы 20 санды банктегі шоттарына автоматты түрде түсірілетін болады. Оған қосымша құжат жинауға немесе бір жерлерге баруға жүгінуге керек емес. Әу басында көмек көрсетіледі деген кезде 100 айлық есептік көрсеткіш көлемі ол 369 200 теңге болып бекітілді. Бірақ десе де ол Әйтеке би ауданы және Ақтөбе қаласы үшін ғана 300 мың теңге, өзге аудандарға 369 200 беріледі деді. Одан кейін 300 мың теңге алған Ақтөбе қаласының тұрғындары және Әйтеке би ауданының тұрғындарына қосымша тағы 69 200 теңге сонда? Барлығы бірдей теңестіріледі. Теңестіріледі. Оған қосымша тағы да өтініш беру қажет бола ма, әлде бір рет алғанның үстіне тағы да түседі? Жаңағы айтып отқан мысалға, бізде қазір Ақтөбе қаласы Алматы ауданы бойынша 2200 отбасы алды деп отыр ғой, 300 мыңды. Оларға автоматты түрде сол шоттарына 69 200 теңге қайтадан аударылатын болады. Жалпы Алматы ауданы бойынша 112 үй апаттық деп танылды. Бұлар қайта күрделі жөндеуге де жатпайды, тікелей сүргізіп алынып жаңадан үй салынуы қажет болады. Одан бөлек 2700 үйге тәуелсіз байқау арнайы комиссиялары барды. Бірақ осының ішінде де апаттық жағдайда болуы мүмкін бе әлі? Нәтижесі толық шықпаған шығар барлығының. Қазіргі таңда айтып отырмын ғой, 3500-ге жуық егер де арыз түсетін болса, біз барлық үйлерге жаңағы техникалық байқау мен жаңағыдай тәуелсіз бағалау компаниясы барып үлгерген жоқ. Яғни қорытындысы шығарып үлгерген жоқ. Қазіргі таңда қорытындысы бар сол жаңа айтып отқан 112 үйдің. Ол әлі де өсуі мүмкін. Рахмет жауабыңызға. Қымбатты телекөрермен, біз әдеттегідей тікелей эфирде жұмыс жасайтынымызды естеріңізге сала кетейік. Студия спикерлеріне қояр сауалдарыңыз болса, әдеттегідей 22 11 55 телефон номері сіздер үшін қызмет етеді. Қала коды 7132. Біз сіздердің қоңырауларыңызды күтеміз және міндетті түрде қабылдайтын боламыз. Жаңалық мырза, қош келдіңіз. Сөз өзіңізде. Су тасқынына байланысты төтенше жағдай жарияланғаннан кейін артынша халыққа бірдей көмек көрсетілу үшін қоғамдық штабтың да құрылғандығы белгілі. Аталмыш қоғамдық штабтың мүшесі ретінде қазір қоғамдық штаб не нәрсемен айналысып жатыр және халыққа қандай көмек көрсетіліп жатыр? Біз енді қалалық деңгейде емес, қоғамдық штаб облыстық деңгейде, қалалық деңгейде құрылды. Оның құрамына тек мемлекеттік қызметкерлер ғана емес, мәслихат депутаттары енгізілген болатын. Сол қалалық штабтың құрамында депутат ретінде мен де бармын. Және де ең бастысы қазір енді эвакуациялық пункттен кейін тұрғындардың көбісі енді көшірілді ғой жатақханаларға. Қазіргі күні 7 жатақханада 1000-нан асам тұрып жатыр. Сол 7 жатақхананы біз бақылауға мемлекеттік белгілі бір бөлімдерден бөлек облыстық деңгейдегі, қалалық деңгейдегі депутаттарды белгілеп қойған. Мысалға менің өзім сол Марат Оспанов атындағы медициналық университеттің жатақханасында жатқан 255 адам тұрып жатқан, сол жерге мысалға жауаптымын.
Ол жердегі тұрғындарын өздерін өтініштері бар. Қазіргі күнде ішіп жер асынан бастап, жағдайларын қадағалап отыру керек. Себебі сұрау болады. Енді осы тасқын кезінде көбісі енді тентіреп енді жатақхана жағалап жүру қиын ғой. Сондықтан олардың сұрауы бар, өтініші бар, соған байланысты тікелей байланыста болу мақсатында. Қоғамдық штаб мүшелері енді халықпен қаншалықты жиі байланыста? Халық тарапынан келіп жатқан сұрақтарға қалай жауап беріп жатырсыздар? Ең бірінші сұрақ үйді қашан аламыз деген сұрақ қой, басты сұрақ болып отырған. Ең басты енді штабтың біз жұмыс істеп жатқанымыз эвакуациялық пункттер ғой, бөлімдер. Ондағы күні қазір халықтың сұрайтынды дәл осы сұрақ. Шығынымызды қашан өтеледі, біздің баспанамыздың жайы не болады? Бірақ әлгінде ғана осы Алматы ауданы әкімі орынбасары ғалым мырзаның айтып өткендей, барлығы да осы техникалық бақылаудың қорытындысын күтіп отыр. Себебі онсыз ертең бюджеттен ақша бөлінбейді. Шығынның көлемінің қанша екенін соған байланысты болады. Сондықтан бәріміз осы техникалық бақылаудың нәтижесінің шыққанын күтіп отырмыз. Бірақ енді біздің тұрғындардың көбісі қызық қой. Ең алғаш көлік су басқан кезде бірден жапа тармай өтініш жаза бастады. Әсіресе Алматы ауданы бойынша комиссиялар үйді-үйді аралап үлгермедік. Барлығының ол кезде ойлағаны бір реттік көмектің жаңағы алу еді. Одан кейін қазір енді су кете бастаған кезде барлығы бірдей осы бағалаушылар тездетіп менің үйімді қараса екен, менің үйімді қараса екен деп маза берген жоқ. Одан кейін техникалық бақылаушылар барып қарап, нәтижесі мындай болып жатыр деген кезде жаңағын айтып өтті, табиғи құбылыс. Ол ылғалда тұрған баспана ісініп тұрады да, яғни ақаулар көп көріне бермейді. Ал ол кеуіп қақырай бастаған жарының шығыны сол кепкен кезде нақты білінеді. Енді келіп халықтың көбісі екінші қайдары мысалы техникалық қорытынды неге кешуілдетіп жатыр дегеннің өзі осы сол жұмыстардың екі қайтары істеліп жүргенінен болып жатыр. Ал ең бастысы жаңа эвакуациялық орталықтағы тұрғындарға барлығының сұрайтын сұрауы сол ғой, бір шешімін айтыңдар шеш деп. Ал бірақ айтық, нәтиже сол дәл осы мәселелер келіп тіреледі. Біздің сол асығыстығымыз, тездетіп менікін бірінші қараса екен дегендей жағдайлар болады. Судан шығып жатыр. Бұл енді техникалық байқаудың нақты қорытындысы қай уақытқа қарай шығуы керек, жоспар бар ма? Бүгін енді Алматы ауданы, бізде енді шығынға ұшырап отырған қазір Астана ауданы бойынша ол жақта енді тасқыннан зардап шеккен үйлер аз ғой. Астана ауданы бойынша аз? Астана ауданы аз, олар қазір шығыны белгілі болды. Ең бастысы мысалға соңғы қалған құжатсыз бір-екі үй ғана қалып, ол біздің қордан көмек сұраған болатын. Қордың да ол Астана ауданына қатысты комиссиялық отырысы болып бітті. Ал енді қазіргі күні осы енді зардап шеккен аумақтың көбісі Алматы ауданына тиесілі болып отыр. Сөзіңіз аузыңызда, бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Қоңырауын қабылдайық. Сәлеметсіз бе, кеш жарық, байланыстасыз? Қымбатты көрермен, бізді естіп тұрсыз ба? Алло. Кеш жарық, байланыстасыз? Айта беріңіз. Айта берейін бе, балам? Айта беріңіз, тыңдап отырмыз. Мен Құлымтау ауданынан 84 әжелерімін дария деген. Мына қиыншылық өтті ғой бірталай. Енді қиыншылық болмасын. Сіздердің мына үкіметтің бәрінің облыстың берген көмектерін тыңдап риза болып отырамын. Қолдарыңнан келген жақсылықтың бәрін істеп көмектесіп жатсыңдар. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Енді мындай қиыншылық болмасын. Адамдар аман болсын. Сендерге де рахмет, оттарың бас аман болып. Әр уақытта да осылай ауыр ойлы еңбек етіңдер. Ел аман, жұрт тыныш болсын жаным. Әмен, рахмет, хабарласып, өзіңіздің ажырма тілегіңізді білдіріп жатқаныңызға бізде ризашылығымызды білдіреміз. 84 жастағы біздің арнамыздың тұрақты көрермені. Жалғастырып кетейін, жаңағы әжемізге де рахмет. Шынымен де әрбір қиындықтың өзінің артының жақсылығы болады дейді ғой. Сондықтан арты жақсы болсын дейміз, ол күні түнді тілеп жүргеніміз сол. Ал жалпы бүгін ғана осы Алматы ауданы сол тасқыннан зардап шеккендердің күтіп отырған мысалға кестесін бүгін жариялады. Мысалға бүгін халыққа өздерінің кестесін жариялап, қай учаскеде, қай жаңағы негізі зардап шеккендер саяжай ұжымдары. Сол саяжай ұжымдары қалай өзінің нәтижесін алатынына байланысты. Негізінен 2017 жылда бізде осындай тасқындар болды ғой өңірімізде, осы шаһарымызда. Ал бірақ ол кезде бау-бақша ұжымдары, саяжай ұжымдары шығынын өтеуге келген кезде тыс қалған болатын. Мемлекеттік тарапынан мысалға бюджетте мұндай қарастырылған жоқ.
ол кезде тек қана қоғамдық қордың көмегімен ғана шығындар өтелді. Бүгінгі күні биылғы осы қайта үкімет тарапынан қаулысына еніп, бау-бақша ұжымдары өздерін тиісті деңгейде көмектерін алып жатыр. Яғни шығынын өтеуде де тыс қалып отқан жоқ. Иә, көмек бар, көрмес түйінді көрмес дегеннен аулақ, біз көмек бар екенін жасырып жатқан жоқпыз. Әрбір бағдарламамыз сайын тілге тиек етіп, ақпараттандырып, телекөрермендерді хабардар етіп отырған тұрған жайымыз бар. Біздің қолымыздан бар келетін міндет осы ғой. Телеэкран арқылы көрермендерді ақпараттандырып отырмын. Айтпақшы, бізге хабарласқан көрерменіміз бар, қоңырау қабылдайық. Сәлеметсіз бе, кеш жарық байланыстасыз? Жақсы, үзіліп кеткен сияқты, техникалық ақауларға байланысты. Қымбатты көрермен, бізге қайтадан хабарласу мүмкіндігіне иесіз. Қайтадан хабарласыңыз, біз сіздің қоңырауыңызды міндетті түрде қабылдайтын боламыз. Осы тұрғыда енді ғалым мырза, өзіңізге сұрақ қойғым келеді. Көбіне негізі бау-бақша ұжымдары, бау-бақша ұжымдарының басым көпшілігі осы Алматы ауданына қарасты. Неліктен бау-бақша ұжымдары осы қызыл судың астында қалды? Бұл жерде үйлердің бірі сақтандыру деп айтуға болмас, енді бір қауіпсіздік шараларының жүргізілмегендігінен бе басты себеп не болып отыр? Бұл жерде осы суға кеткеннен бері республика деңгейінде бізге көптеген министрлер, премьер-министрге дейін келіп жатыр. Соңғы мен өзім қасында болып жүріп естігенім, мына су және ирригация министрі келген болатын. Нұржан Нұржігітұлы. Иә, Нұржан Нұржігітұлы. Сол министерствоның айтқаны, яғни бұл өзендердің арнасында өзінің жаңа санитарлық аумағы болады. Яғни өзен көлдерден қаншама аумақта үйлер, яғни тұрғын үйлер салыну. Соған байланысты енді кезінде сондай әртүрлі жағдайлармен ол жерлерге жаңағыдай бау-бақша болғанмен де үй салып, жаңа тұрып жатқан тұрғындардың үйлері ол қазір суға кетіп отқан. Негізі енді олардың жаңа айтып отқандағыдай статустары бау-бақша егу және негізінде кезінде ол маусымдық жерлер болған, яғни көктемде келіп өзін егісін егіп, күзде өздерінің негізгі үйлеріне кететін болған. Бірақ соңғы уақыттарда сондай тенденция орын алып, қазірде ол негізгі үй қылып салып, сондықтан да кеше осы айтып отқан көптеген қиындықтарды көрді. Бұл бойынша енді сол су және ирригация министрлігімен және төтенше жағдайлар министрлігі бар құзырлы органдармен қазір осының барлығы зерттеліп жатыр. Яғни осы біздің айтып отқан Қарғалы Елек өзендерінің арнасына жақын орналасқан үйлерді, яғни ол жылда суға кететін үйлерінің жаңағы тізімі бар деген сияқты, сол бойынша мен алдағы уақытта ойлаймын, тиісті шешім қабылданады деп. Көрерменіміздің қоңырауын қабылдап жіберейік, қазір одан кейін жаңалық мырза жалғасын. Жақсы, қайтадан үзіліп кеткен сияқты. Жаңалық мырза, жалпы енді бау-бақша ұжымдарында кез келген адам тұрғын тұрмайды ғой. Ол жерде тұруға, баспанасын сатып алуға өзінің қалтасы көтергесін барады. Былай қарасаңыз. Сондықтан ол жерде тұрғындардың көбісін кінәлаудың да қажеті жоқ. Және жоқ, тұрғындарды кінәлауға болмайды. Шаһарына емес, бұл мысалға көршілес Оралымыз бар. Мысалға Оралда 15 мың тұрғын үй суға кетсе, соның 10 мыңнан астамы осы бау-бақша ұжымдарының үйлері. Мысалға солтүстік Қазақстан бар. Сондықтан бұл ел көлемінде үлкен бір мәселе болды осы тасқынға байланысты. Сондықтан одан кейін де мысалға шығынын өтеу байланысты көтерілген кезде сол баспанаға байланысты шығын өтелгеннен кейін бір жағынан бұл тұрғындарға да жақсы деп айтуға болады. Енді тасқынның жамандығы да бар, бір жағынан жақсылығы да бар артынан. Сол үйден тұрғын үй алатын болса ол жер сүріледі ғой бірден. Тұруға жарамсыз болады мысалға. Сондықтан бұл тек Ақтөбеге тән емес, ел көлемінде үлкен шешілмей жатқан мәселе. Иә, дұрыс айтасыз, ел көлеміндегі үлкен мәселе деп. Бірақ десе де бұл бау-бақша ұжымдарында тұрып жатқан тұрғындардың үйлерінің өзіне ИЖС-тің берілуі, берілмеуі деген мәселе тағы да туындайды да осы кезде. Кейбір үйлерде ИЖС болады, ал кейбір үйлерінде мүлдем жоқ деген сияқты. Егер ол жерді маусымдық деп таныған күннің өзінде де ол жерге халықты жыл 12 ай тұрақтандырмай, тек белгілі бір жылдың мезгілінде ғана тұрақтандыратын болса, онда үйлерге ИЖС бермеу қажет пе еді әу басында? Сонда мүмкін тұрғындар басқа бір жерден орын алар ма еді деген сияқты мәселе ғой бұл. Бұл мәселе енді біраздан бері қозғалып келе жатқан мәселе. Былтырғы жылдары мысалы мәслихат тарапынан да, біздің қалалық мәслихат тарапынан да көтерілді. Кейбір енді бау-бақша ұжымдарының барлығы тұрғын үй алаптарына орайластыруға келмейді деп айтуға да болмайды. Кейбір мысалға былтыр бізде тұрғын үй алаптары қабылданған бау-бақша ұжымдар бар.
Мысалар болсақ, мысал Заречный, қазіргі көктем тұрғын үй алабына шектесіп атқан, соған іргелес емес, су жанасып кеткен саяжай ұжымдары бар. Олар кәдімгідей ол жерде инфрақұрылымын дамытса, сол тұрғын үй алабы болады да қалады. Ал қауіпті аймақ ол бөлек әңгіме. Екі рет хабарласып байланысқа қоса алмай қалған көрерменіміз қайта хабарласып отыр. Қоңырау қабылдайық. Кеш жарық, байланысасыз. Құрметті көрермен. Сәлеметсіз бе, кеш жарық, байланысасыз, айта беріңіз. Деген мына менің кірпішім қарғалының бойындағы садовой коллектив балалардың бірі. Әкімге сұрақ қойған едім. Өткенде бізге уәде беріп кеткен 15 мың теңге бар мәселе шешіледі. Шеріктерімді аласыңдар. Болмаса бір шара қолданамыз деп. Енді бізге график келіп тұр. Үйдің 15-ге дейін деп. 15-ге дейін деп. Сонда біз жаз бойы отырамыз да үйімізді ремонттамай. Мына жолға деген кәдіктепте айналдырған 33 үй тұрады. Сол 33 үйдің 33-і да біресе аңда бәсе мында қаңғып жүр бәрі. Енді сол бір шарт қолдануға болмай ма мына айтқан ақшаларымды үйін ремонттатуға дүние мүлкіні жатып белада жайлап комиссия мүшелері келді ма? Комиссия мүшелері бір емес үш қайтара төрт қайтара келіп кеткен. Енді өткенде техниктерге де бардық. Техниктердің айтатыны 200 теңге болады деп осы тоқыншы май салыпты. 200 емес енді жүннің 15-ге дейін деп тұр ғой. Түсінікті, шағымыз түсінікті, ендеше сізге жауап беруге тырысады. Тұрғынның наразылығын біз түсінеміз. Адами тұрғыдан келгенде әрине бұл апамыздың айтуы дұрыс. Қазіргі таңда үйлеріне жөндеу жұмыстарын бастап кетіп, жаңағыдай біз айтып жатырмыз келген азаматтарға. Бірінші жаңа первичный комиссия барды. Үйдің суға кеткенін кетпегенін анықтадық. Екінші техник пен оценщик барды. Бағалау жұмыстарын жүргізді. Енді біз айтып отырмыз ғой, күнделікті жаңағы тәуелсіз бағалау компаниясының мамандарымен басшылығын шақырып алып, мына айтып отқан 3500 үйдің жаңағы қорытындысын қашан береміз? Себебі халық сіздерді әкімдіктің қызметкерлерін де таниды. Былай қарағанда сіздер тәуелсіз компания болғанымен олар түсінбейді. Олар тек қана бізді біледі әкімдікті. Сондықтан да күнделікті жұмысқа келген кезде алдымызда бір 200 адам тұрады. Қашан біздің қорытындымыз дайын болады? Қашан бізге ақша аударылады деген. Соған байланысты біз мұндай шешім қабылдадық. Кеше отырып осы компания мүшелерімен отырып нақты даталарды анықтадық. Яғни ол кісілер қалай? Үйге барып полевые работы деген бар. Полевые работы аяқтай жүріп, үйді барып, фундаментінің жағдайын қарап, жарын жағдайын қарап, бүкіл жиһазын теріп, оны барлығын қағазға түсіргеннен кейін, ол маман ішке келіп, компьютерде бүкіл базасын ашып, өздерінің методикасы бар, соған қатысты оны отырып, құжатын әзірлеу керек. Біз сұраймыз, бір үйге саған қанша уақыт кетеді әзірлеуге? Бір үйге бір күн кетеді оларда. Отырып, оны сапалы аяқтау үшін. Әрине, немқұрайды қарап, тездетіп әтеуірі жаңа құтылғандай болып беруге болады ол құжаттарды. Бірақ ол құжаттың артында қаншама үйдің тағдыры бар. Ол үйдің ертен біз дұрыс есептеп, жаңа техникалық байқауын дұрыстап бермесек, ертен ол компанияда жаңағыдай жауапкершілікке тартылуы мүмкін. Сондықтан да бүгінгі күні Алматы ауданының әкімдігінің Instagram парақшасына біз нақты сроктарды, даталарды қойып бердік. Яғни әрбір бау-бақша ұжымы, әрбір үй өзінің қай датада жаңа айтып отқан бағалау компаниясының жаңа қорытындысын шығатын біліп отыр. Апамыздың сөзі дұрыс. Біз жұмыстарымызды бастап кеттік. Жаңа айтып отқан 101 үйге уже қорытындысын беріп, жаңағы ақшасын төледік деп отыр қой. Енді бұл жұмыстар 15-ші маусымға дейін созылайын деп отыр. Яғни біз 15-ші маусым күні соңғы жаңағы құжатымызды, жаңа қорытындымызды беріп, бұл жұмыстарды аяқтауымыз керек. Және бізде жаңа айтып отқан маусымдық жаңағы бау-бақша ұжымдары бар. Олар туралы біз айтып отқан жоқпыз. Олар 1000-ға жуық маусымдық бау-бақша. Олардың енді былай айтқанда, қазақша айтқанда жалпақ тілмен жарас жеңілдеу ғой. Олардың негізгі үйлері бар. Тұрып жатқан. Сондықтан да біз оларды 15-ші маусымнан кейін қарайтын боламыз. Мен айтып отқаным, маусымдық дегенде бұл жерде тұрғындарда шатаспау керек та.
Яғни тұрған жоқ, тек егісегі бауқшамен айналысы келгендер. Олар жаздың ортасынан кейінгі бағалауына қалады. Ал тұрып жатқандар 15-ші маусымға дейін барлық шаруалары аяқталады. Ертеңнен қорытындылар беріледі. Бүгіннен бастап кесте жариялады Инстаграмға. Инстаграмның кесесін қарап табуға болады. Қарап табуға болады. Жақсы, түсінікті. Ендеше Қамқор Ақтөбе 2024 қоғамдық қоры туралы сұрағым келеді жаңалық бірза. Қазіргі кезде бұл қорға бізге түскен қаражаттың қанша есебі бар, және ол халыққа қашан беріледі деген сауал бар. Бүгінгі күнгі есеп бойынша Қамқор Ақтөбе қорына 774 миллион теңге жиналып түсті. Әлі күнге дейін түсіп жатыр. Бұл қордың мақсаты, мысалға қазір әкімдіктер бюджет тарапынан шығындарды өтейді. Өтейді. Одан кейін бізде әсіресе енді мына қаланың ішінде үйінің құжаттары реттелмегендер бар. Яғни жері бар да үйін салып қойған, үйінің құжаты жоқ жағдайлар болады. Сол кезде осы қордың көмегіне жүгінеді. Қазір күнінде Астана ауданынан әкімдіктер жолдайды, яғни мынандай тізім бойынша. Мына үйлерге біз көмектесу билік тарапынан, әкімдік тарапынан болмай тұр, қорға қарай ұсыныс береді. Сол кезде соны комиссия арнайы қарайды. Астана ауданынан өткен жұма күні қаралды. Ол жерде құжатсыз екі өтініш түскен болатын. Біреуіне мүлдем бермеу турасында комиссия шешім шығарды. Себебі ол халықтың жинаған ақшасы, оны біздікі ешкімге бере бермейді ғой. Дәлел болу керек нақты. Су кіргенін дәлелдейтін. Оны комиссия өзіміз көзімізбен барып көрдік. Ол үйдің жағдайын білдік. Және оған түсіндіріп, иесіне айттық. Себебі бұл сіздің жалғыз баспанаңыздан айырылып тентіріп жүрген жоқсыз. Және құрылысы бітіп әлі тұрақты тұрып атпаған үйіңіз, сондықтан сізге қор тарапынан ешқандай ақша берілмейді деп. Ал екінші жағдайда көмек қор тарапынан берілетін болып, ол мына жаңа қоныс тұрғынын үй алабының тұрғынына, оның да құжаттары дер уақытында реттелмей қалған, сондықтан әкімдік тарапынан, бюджет тарапынан көмек демейтін болғандықтан құжат реттелмеуіне байланысты. Осы қор көмегіне жүгініп, жұма күні комиссияның алғашқы шешімі шықты. Ал енді қалған басқа аудандар болсын, олардан түсетін өтініштерді енді сол біз қорытынды күтіп отырмыз. Хабарласаң, көрерменімізді байланысқа қосайық. Сәлеметсіз бе, кеше ат байланыстасыз. Қымбатты көрермен, байланыстасыз, бізді естіп тұрсыз ба? Иә, естіп. Сауалыңызды жолдай беріңіз. Естіп тұрмын. Мен сұрағымды қояйын деп едім, онда сіз коллектив қор ғой. Біздің коллектив жаңағы қызыл аймақта енгізіліп тұр. Негізі үйіміз біздің өзі жарамсыз ба, бір сөз айтқанда кеше су кеткенде 13 күн судың астына тұр. Әлі кептеатр ылғал деген әлі сол бүкіл жарлары полдары бәрі түсіп күнге дейін үй деген жарлар ашылып шел болып жатыр. Ол 2017-те бір кетті, 2023-тің көктемінде міне былтыр тағы да кетті. Кеше 2024-те міне кеше 13 күн судың астына тұр. 1 метр тереңдік дейді. Мекен жайыңыз тұруға жарамайды. Мекен жайыңыз қалай? Мекен жайыңыз естілді ме? Мекен жайыңыз. Бір емес үш жыл қатарынан үйіміз суға кетті. Күні кеше осы 2024 жылы жарылған төтенше жағдайдың кезінде 13 күн қатарынан үйіміз судың астында қалды, тұруға жарамсыз дейді. Бірақ тұруға жарамсыз деп, енді өздерінше айтып жатқандығы шығар. Бірақ десе де комиссиялар барды ма, бармады ма, ол туралы иә айтқан жоқ әлі күнге дейін. Гауһар бау-бақша ұжымы бойынша мен айтып кетейін. Бау-бақшада мен бірінші суға кеткен күннен бастап өзім сол бау-бақшаның басы қасында болдым. Тұрғындармен жүріп, әрбір үйді аралап, үйге су кеткенін, кетпегенін туралы жаңағыдай акт жасаған болатынбыз. Қазіргі таңда бұл азаматтарды енді өздерінше жаңағы айтып отыр ғой, қызыл аймақ деп, енді өз былай халық аузындағы бұл сөз қызыл аймақ деп, ресми түрде бізде ондай қызыл аймақ деген ұғым жоқ негізінде. Бірақ мен жаңа сөзімнің басында айтып кеттім, ол бойынша құзырлы органдар, құзырлы министрліктер жұмыстанып жатыр, оның біз артын бағып күтейік. Қазір ол туралы біз ештеме айта алмаймыз. Біздің қазіргі жұмысымыз осы келтірілген шығындарды толық төлеп беру, және осы жаңағы
азаматтарға жаңағы кейсті қаржыларын уақытылы беру. Айтпаша, ел арасында әңгіме жүр, Ақтөбе қаласы бойынша үйлері суға кеткен адамдарға баспана емес, қаражат қолма-қол, не болмаса, жағы ақшалай күйде беріледі екен деген сияқты. Ары қарай үйді салып алу, не болмаса, сатып алу, халқың өзінің еншісінде деген. Бірақ бұндай негізі ресми ешқандай дерек таратылған жоқ. Осын бір нүктесін қойыңызшы. Ақтөбе қаласы бойынша, егер де ол жаңағы айтып отқан тұрғынның үйі авариялық деп таныса, немесе ол экономикалық тұрғыдан, физикалық тұрғыдан жаңағыдай тиімсіз болса, қайтадан оны жөндеп салуға, яғни авариялық деп танылған үй болса, оған Ақтөбе қаласының ішінде пәтер беріледі. Ол пәтер, яғни ол үйі 80 жаңағыдай шаршы метр деңгейінде болса, сол 80 шаршы метр деңгейіндегі пәтер ұсынылатын болады. Ал Ақтөбе қаласында үй салынып, ондай жаңағыдай немесе қолдарына сіз айтып отқан жаңа қаржыны беру қарастырылмаған. Ол былай айтқанда алып қашпа әңгіме деп айтуға болады. Пәтер қайдан беріледі? Әзірге пәтерлерді қазір сатып алу жаңағы айтып отқан жаңа жеке фондтар арқылы деген сияқты жұмыстар жүреді. Ол қаланың әр жаңағы шағын ауданында болуы мүмкін. Қазір нақты өңірлерге көмектесіп отқан осы тасқын кезінде елдің бәрі тыс қалған жоқ қой. Яғни ел болып жұмылып көмектесіп сөйтіп жатыр. Сол сияқты ірі-ірі меценат кәсіпкерлерді мысалы билік тарапынан әрбір өңірге бөлді. Олар осы ең бастысы халықты тендіріп кетпеу үшін баспанамен қамтуға қатысты мәселені шешуге жұмылдырылып жатыр. Мысалы Ақтөбе өңірінде өткен аптаның өзінде сол ірі-ірі кәсіпорындардың мысалға өкілдері басшылары келіп кетті. Мысалы олардың мойнына алғаны бар. Мысалы мен өзім осыншама қаражатымды баспана есебінде бөлемін деген сияқты. Ең басты көмек соларға жүктеліп отыр билік тарапынан. Сондықтан зардап шеккен тұрғындардың бірде бірі үкіметтік деңгейде қаулы болғаннан кейін ешқайсысы тыс қалмайды. Тіпті бұрын енді құжаты жоқ, дәлелдеу қиын деп отыратын болса, құжаты жоқ, бірақ енді баспанасынан айырылып немесе баспанасына кіре алмай, жөндеп істей алмай отырған жандардың өздеріне де сол қаражаттың барлығы қарастырылып отыр. Үйдің материалдық шығынын есептеу кезінде үйдің ижесі бар ма, жоқ па деген маңызды рөл ойнай ма? Ол бойынша енді жаңа айтып отқан бағалау компаниясының өзінің методикалары бар. Яғни соған байланысты егер де ол бау-бақша ұжымы болса, әрине ол мына тұрғын үй салу ижесі деп алған үйден сәл коэффициенттер төмендеу болады. Оны біз тұрғындарға түсіндіріп айтып кеткен болатынбыз. Және тағы қосымша айтып кетейін. Жалпы жаңа айтып отқан мысалы құжаты жоқ па, бар ма дегенге келгенде, қазіргі таңда Алматы ауданы бойынша 200-ге жуық үйдің құжаты жоқ, немесе жартылай бар, жартылай жоқ. Сондықтан да барлығы бау-бақшада ма? Бау-бақшада барлығы. Сол үйлермен біз қандай жұмыс жүргізіп жатырмыз? Біз жаңағы қамқор Ақтөбе деп өзіңіз айтып отқан қормен тығыз байланыста отырып, сол қамқор Ақтөбе жаңағы фондына арыздарды алып жатырмыз. Яғни оның өкілі біздің Алматы ауданының әкімдігінде отыр, арыздарды алып, және ертең біз сол арыздар негізінде қамқор Ақтөбе фондына сол азаматтарға көмек беру туралы ұсыныс беретін боламыз. Яғни ол қандай көмек болуы мүмкін? Бүгінгі таңда жаңа айтып отқан бір жолғы берілетін 100 айлық есептік көрсеткішті де алмай отқан азаматтар бар. Бірінші соларды ұсынамыз. Екінші жаңағы үйлерін біз жағдай бюджет есебінен төлеп бере алмаймыз, себебі құжаттар дұрыс емес. Сондықтан да сондай тұрғындарды да біз сол фонд арқылы шешеміз деп жоспарлап отырмыз. Сонда ижесі жоқ үйдің коэффициенті ижесі бар үйге қарағанда едәуір төмендеу болады, иә? Біз ол сұрақты қойғанбыз, онда едәуір емес, бірақ төмендеу болады. Екеуінің арақашықтығы. Сонда ижесі жоқ үйге қамқор Ақтөбеден көмек көрсетіле ма? Ижесі емес, құжаты реттелмеген. Мысалға қазіргі ижеске қарамайды ол? Ол ижеске қарамайды, ол баспананың мысалға құжатының кейбіреу бізде көбіне көп құжатты рәсімдемей ұзақ жүріп алатындар бар. Тіпті сол үйде тұрып жатыр қанша жылдан бері қолында бірде бір құжаты болмауы мүмкін оның. Сондықтан оның куәгерлері бар, мысалы көршілері бар, учаскелік инспекторы бар, аудандық акимат бар, қоғамдық қор, енді қоғамның берген ақшасы ғой. Сондықтан жан жақты зерделеп кез келген адам тентіреп далада қалмау керек.
Немесе жөндеу жоқ ұлғалы үйде қалмау керек. Сондықтан халықтың ақшасы солардың игілігіне жұмсалу керек. Ал қоғамдық қордың басты мақсаты қазіргі күні сол баспана мәселесіне арналып отыр. Сондықтан ертең қазіргі күннің өзінде Алматы ауданында мысалға, Астана ауданында енді тасқыннан зардап шегушілер көлемі аз болды да, бір 40 үйде ғой. Оны бюджеттен 39 адам жаңағы алатын болса, айналдырған екі, оны комиссия шештік, біреуінде су кірмегенде, біреуіне кіріп, мысалға, тиісті көмегін алды. Ал енді Алматы ауданының өзінде қазіргі күні 200-ден аса шығарды. Құжаты жоқтар, реттелмегендер. Келесі сауал мынада болып отыр, ол бау-бақша ұжымында тұратын және үйі суға кеткен тұрғындардың барлығының ол жеке меншік үйі емес, көпшілігі пәтер жалдап тұрып жатқан болуы мүмкін. Бұндай кезде үйдің шығыны кімге төленеді? Пәтердің иесіне ме, әлде мүлкінің барлығы суға кеткен отбасыға ма? Егер де, мысалға жаңағы айтып отқан бір жолғы төлемақы туралы айтатын болсақ, жаңағы айтып отқан 100 айлық есептік көрсеткіш бойынша ол отбасыға беріледі. Ол отбасыға және ол сол үйдің иесіне беріледі. Себебі солай заңда жазылған. Екеуіне де бірдей төлене ме сонда? Жоқ, бірлеп тек бір жолғы бір отбасыға беріледі. Үйдің иесіне төленеді. Яғни ол мүліктің иесі кім, сол төлену керек. Ал жалға алушыға жауап беретін мүлкінің сол үйді жалға беруші заң бойынша енді мен сенен үйді жалға алып отырмын, менің мүлкімнің сақталуында, сол үйді жалдап отырған менің де өміріме, сол үйді қауіпсіздігіне, мысалға жалға беріп отырған сен жауап беруің керек қой. Бұл жағдайда да сондай болу керек. Бірақ тұрғындардың көбісі бұны түсіне бермейді. Мен судан зардап шектім, тасқыннан зардап шектім, мүлкім бөлінді дейді. Ал заң бойынша мүлік қай жерде бөлінді? Ол жалға алып атқан үйінен бөлінді. Яғни жалға берген адам сол шығынды мемлекеттен алып отыр ғой мысалға. Сондықтан үйді жалға беруші жауап беру керек деп ойлаймын бұл жерде. Бұған байланысты енді тұрғындар тарапынан да өкпеңіз бары рас. Сонда жоқ, пәтерді жалға алып отырған отбасыға ешқандай көмек көрсетілмей ма деген мәселе? Ол қандай жағдайда? Оған мен мысалға жеке тұлға есебінде Ақтөбеде қаншама адам әр жерде мысалы жалға тұрып жатыр. Барлығы бірдей тасқыннан мен зардап шектім деп келсе, ол кезде барлығына көмек беру керек болады ғой. Үйдің иесі шығынын алып отыр мысалға, сол мүліктің иесі. Сол үшін бір ретті көмекті алып отыр, бүлінген мүлкіне шығынын өндіріп отыр. А ол өзі жалға беріп және бір жағынан қарап отырса кәсіпкерлікпен айналысты ғой. Заң бойынша жалға беруші жауап беру керек бұл жерде. Сондықтан мен жергілікті биліктен де сұрар едім. Сол үйді жалға берген адамдардан да сұрау салу керек деп бұл жерде. Себебі үйінде тұрып жатып сол арқылы мысалы ақша тауып отқан адам да өзінің квартиранттарына жауап беру керек қой. Солардың өмірінің қауіпсіздігі мен дүние мүлкінің бүтіндігіне. Жалпы бұл заң бойынша солай болу керек. Бұл жерде мындай жағдай ғой. Егер де бізде жалға берген жағдайдың өзінде де ол ресми жаңағыдай салық органдарында тіркеліп келісім шарттары өзара болу керек. Біздің жағдайда мен бір де бір тұрғынды көрген жоқпын. Келісім шарт жасаспайды ешкімге. Жасаспай ешқандай, тек жаңағыдай жалпақ тілмен айтқан кезде бір-бірімен келісіп тұра салады. Келісіп тұрады. Енді мындай жағдайлар болды бізде. Бір қателеспесем бір 10 шақты отбасыда жаңағы ақшасын біз айтып отқан 300 мың теңгені жаңағы үйдің меншік иесіне бердік. Меншік иесі ана жалға алып отқан азаматқа, тұрғынға немесе отбасыға ол ақшадан берген жоқ. Сол кезде шағымданып бізге Алматы ауданы әкімдігіне келеді ол. Келген кезде біз жағдай ана екі ортадағы бір себепкер болып екі ауразда жағдай келісімге келтіріп, сол ақшаларды ана нағыз суға кетіп, зардап шегіп отқан отбасыларға бергізген жағдайларымыз да болды. Ондай мәселелерді біз солай шешуге тырыстық, шешіп те келе жатырмыз. Енді бұл былай қарағанда адами тұрғыдан келген кезде ол дұрыс емес деп ойлаймын. Себебі зардап шегіп отқан сол отбасы, нағыз сондықтан да ондай мәселелер болды. Жоқ, бұл жерде біз адами жағдайды ысырып тастай тұрайық. Біз заң тұрғысынан айтайық. Заң тұрғысынан айтып отқан кезде, мысалға, сол үйді жалға беруші өзінің квартирантының дүние мүлкіне жауап береді. Ал бірақ та бізде қазақы жаңағы түсініктейміз ғой, қазақы түсінікке теле бермейік. Адами көбіне көп осы құжат мәселесіне немқұрайлы қараймыз. Салғыр қараймыз. Яғни жалға беруші мен жалға алушының арасында ешбір құжат жоқ. Сондықтан
бірақ адами тұрғы міндет түрде болу керек. Мысалға осында қиын кезде кімнің кім екенін білуге болады. Кешегі күні 300 мың теңге үшін үйіне су шашқан адамдар да болды мысалға. Үйіне су кірмек түгіл, күттақында енді қар ерген қар су болады ғой, үйіне кірмей жатып 300 мың жаңағы алайыншы деп үйіне шелектеп су шашқандар да болды мысалға, тасқынды шақырып. Немесе гуманитарлық көмек. Ол гуманитарлық көмек нағыз тасқыннан зардап шегіп барлығы жан жақта мұздай күні кеткен адамдар тамағын беріп ел жұрт сөйтіп жіберді ғой. Ал соларға арналған дүниеге сап-сау басқа райондардан келіп таласқандар болды ғой. Мінекей адами қасиет осындай да байқалады. Кейде түңіліп кететін жағдайлар да болады мысалға. Тіп кішкентай келіншектер қарғаймыз ілейміз сені дейді. Ақсақалды аталарымыз үйіне су кірмесе де сен бірде мен кете ме дейді. Мемлекеттің ақшасын аясың ба бюджеттің? Су келді деп актіге қол қойсаң қалай болады дейді. Дәл сол ұялайтын визуальный комиссияның бір мүшесі мен болып мысалға садоводческий коллективтерді араладым. 60-ға келген мысалға 70-ке жақындаған 70-ден асқан қарттар сол 300 мың үшін мысалға адами ардан асып тұр ғой. Онда өтінішті жағдайлар болды, бірақ енді көп емес. Бірақ бар. Сондықтан бұл жерде жаңағы квартираны берген екенсің. Сен ол квартирадан пайда тауып келген екенсің. Яғни бұндай кезде де 300 мың теңгені алып отыр екенсің. Ертең күні шығыныңды тағы алып отыр екенсің. Ал үйіңді жалға берген адамның дүние мүлкінде де өміріне де қарашыш, ол да тентіріп кетті мысалға көктемде. Сондықтан оған адами жағынан да көңіл бөлу керек. Заңдық тұрғыдан да көңілге бөлу керек. Оны дәлелдеуге болады. Заңсыз неге кәсіпкерлікпен айналыстың деп. Ондай кезде мойнына алмауы да мүмкін. Бұндай кезде адамилықтан да аттап кетуі бек мүмкін. Оған куәгерлер бар, көршілеріміз бар, учаскелік инспектор бар, мысалға әкімдік бар. Біз Ақтөбе аядай ғана 600 мың қалдық деп мысалға ауызбен айтқанда үлкен. А үйді бүйтіп аралап шыққан кезде қазір мысалға бәріміз бір-біріміз танимыз. Бірақ төбенің іші. Жоқ, бұл жерде мына 100 айлық есептік көрсеткіш көлеміндегі бір жолғы төлем негізі зардап шеккен отбасының өзіне беріледі деп айтылды әу баста. Отбасы, зардап шеккен отбасы үйдің иесі кім? Құжат бойынша. Құжат бойынша басқа біреу болуы мүмкін, иә. Менің атымда ма үй, мен зардап шегуші болып танылмын. Мүлік иесі менмін. Түсінікті ғой. Ал ол квартирант. Оның ешқандай бұл мүлікке таласы жоқ. Себебі құжат бойынша ол мүліктің де жердің де иесі менмін. А мен квартирантқа не деп беремін мысалға? Дәлел жоқ қой. Бәрі заң жүзінде сол адам алады. Шығында да. Бұндай кезде объективті қарау керек сияқты. Құжаты болмаса да, пәтер беруші мен жалға алушының арасында ешқандай жазбаша келісімшарт болмаған күннің өзінде де. Ол енді заңда тайғақ таңба басқандай жазылған да, айтылған да, сондықтан ол жерде дауласа алмайды ол тұрғын. Ол жерде. Сондықтан қазір күні мысалға біздің эвакуациялық бөлімшелердің көбісінде жатқандар сол жалға пәтерді кезінде жалға алғандар. Ол жалға алғандар тұрып отырған, қазір жасыратыны жоқ. Көбіне көп олардың шығынымызды өтеді деп олар сұрамайды. Себебі олардың үйі суға кеткен жоқ. Бірақ дегенмен оларды да тыс қалдырып отырған жоқпыз. Мысалға эвакуациялық бөлімдердің тұрып жатқан көбісі сол саяжайларды жалға алған тұрғындардың. Бұл бір жолғы төлемнен бөлек 150 айлық есептік көрсеткіш көлеміне дейінгі тағы да қосымша қаражат бөлінеді деді, иә, беріледі. Дейінгі, нағыз 150 айлық емес. Осы туралы айта кетіңіз. Бұған қандай категориядағы адамдар жатады? Не болмаса категория емес, мүліктің шығынына байланысты беріле ма бұл? Биылғы енді қарастырылып отырған үкіметтің қаулысынан кейін біраз шығын өтеуге қатысты оң жаңалықтар бар. Жаңағы айтып өткеніміз біздің саяжайларда 2017-те айттым ғой, мысалға біз саяжайда қаншама суға кеткен саяжайлардың шығыны қарастырылмап еді. Оны тек қана осы қоғамдық қорлар, меценаттар, демеушілердің арқасында өндірілді да, берілді тұрғындарға. Оның енді суммасы да әркелкі болып, біріне мысалға 500 мың, біріне 600 мың, көп емес. А биыл әйтеуір қаулыға енген оң өзгерістер осы саяжайдан басталып, одан соң ең тұрғындардың қажетті мүлкіне қатысты, шығынын өтеуге қатысты. Көбісі жаңа осы хабарға келерден бұрын ғана бір тұрғын сұрап жатыр, бізге сол 150 ғұмырымыз қашан түседі екен деп. Ал негізінен тұрғындарға айтарымыз, ол енді ең бастысы сол тиісті мүліктеріне бізде тоңазытқышы кіреді, газ плитасы кіреді. Өзінің бір солар залал келсе, соларды ғана
төленеді. Оның ен сумасына қарай. Ол өткені актіде көрсетілді ғой. Мен осы жерде түсініп беріп кеткім келеді. Себебі халықтың арасында түсінбеушіліктер болып жатыр. Яғни кешегі біздің бір жолға берген қаржыға тағы да 150 МРП деңгейінде қаржы төленетін деген әңгіме бойынша. Жалпы табиғи сипаттағы төтенше жағдайлар салдарынан зардап шеккендерге келтірілген зиянды өтеу қағидасы бар үкіметтің қаулысы. Сол қаулы етеректе ол 2014 жылғы шыққан қаулыда өтелгенде жаңағыдай нақты қандай жаңағыдай бытовой жағдай тұрмыстық техниканы жазылмаған еді. Кешегі осы жағдайға байланысты 2024 жылы ол қаулыға өзгерістер енді. Ол қаулыда нақты жазылып кеткен. Яғни тоңазытқыш, жаңағы насос деп айтамыз, телевизор, басқасы-басқасы, яғни тұрмыстық техника, бытовой техника. Осыны барлығын төлеу үшін үкімет 150 айлық есептік көрсеткіш деңгейінде, одан аспайтын деңгейде, сол жаңағы бағалау несінің қорытынсына қосымша берілетін қаржы. Ол сол 150 МРП деңгейінен аспайды. Барлығын қосқан кезде. Ол және жаңағы айтыпотқан бағалау қорытынсына жағдай ішіндегі, соның ішінде болатын қаржы. Ол бөлек, ол қорытындыдан бөлек, оценочный компанияның оценкасынан бөлек берілетін қаржы емес. Соның ішіндегі, құжаттың ішіндегі қаржы, жиынтығы. Бірақ қазіргінің өзінде Алматы ауданы бойынша 100 айлық есептік көрсеткіш көлеміндегі бір жолға әлеуметтік төлемді алмағандардың да қатары бар дедіңіз, иә? Бар. Оған бас себеп не болып отыр? Неге ала алмай отыр? Бұл жерде бірнеше себеп бар. Біріншіден ар жазды, су кетті деп. Бірақ нақты келгенде үйіне су кірмеген. Ондай да фактілер бар. Бізде қазір 70-ке жуық сондай факті бар. Яғни көршім жазып жатыр ғой, мен де жаза салайын. Барлық алып жатыр ғой, мен де ала салайын деген жағдай ниетпен жазған адамдары. Сол үшін біздің жағдай комиссия барып анықтап, бізге акті беріп жатыр. Сол үшін берілмей жатыр оларға. Екіншіден, ол азаматтардың құжаттары дұрыс емес. Я немесе техпаспорты жоқ, немесе земельный актісі жоқ. Біз бюджеттен ол азаматтарға бүгінгі таңда төлей алмаймыз. Үшінші мәселе, ол азаматтардың біз құжаттарын жағы қалалық жұмыспен қамту әлеуметтік бағдарламалар бөліміне береміз. Ол азаматты көтеріп қарағанда базымен ол азамат ол республиканың басқа облысында, немесе осы Ақтөбе облысының басқа ауданында пропискіде тұр. Ол міндетті түрде заңында өзінің ережесінде пропискіде болу керек осы Ақтөбе қаласында. Суға кеткен үйде тұрып жатқандығы туралы. Ол үйге суға кете берсін, ол сол үйдің иесі бола берсін құжат документалына. Бірақ ол адам бір жағдайлармен әртүрлі басқа ауданға жағдай неге тұрған, есепке тұрған, пропискіге. Онда да заңда сондай жағы өзінің тәртібі бар, ол міндет түрде Ақтөбе қаласының пропискісінде болу керек. Соған байланысты көп деген біз түсіндіру жұмыстарын жүріп жатыр. Енді бұл кісілерге қатысты мәселе жоқ, олар артынан қайтадан осы Ақтөбе қаласына тұрып, пропискіге біз жағдай анықтамаларын беріп жатырмыз. Дәл осында үш себеп бар. Осы үш себептің кесірінен ала алмай отырғандар бар. Ала алмай отырғандар бар. Және біз айтып отырқ, кеше соңында ғана мына 2024 жылдың 29 сәуірінде ғана премьер-министрдің қатысуымен республикалық штабтың отырысы болған кезде сол жерде хаттамалық түрде бізге мына айтып отқан маусымдық жағы бау-бақша ұжымдарына сол бір реттік көмекті беру туралы шешім қабылданды. Яғни оларды біз ұстап келдік осы уақытқа дейін төлемей. Сол азаматтарға қазір төлеу процесі жүріп жатыр, оларда шамалы шыдау керек. Қаржылары егер де құжаттары дұрыс болса, жаңағы үйлеріне су кіріп зардап шеккен болса, оларға міндетті түрде жаңағы айтып отқан қаржы төленетін болады. Рахмет жауабыңызға. Сөз соңында Жаңалық мырза. Қорытынды өзіңізден. Біз енді айтып кеткім келеді. Біз енді жаңағы қоғамдық штаб не үшін құрылды деп атсыз. Жалпы қоғамдық штаб енді қалалық мәслихаттың депутаттары әркім өз округіне жауап береді ғой. Ал бірақ мынандай қиын жақта жергілікті билікпен бірге сол комиссияның құрамына кіріп, әркім өзді үйді-үйді аралап, одан бөлек гуманитарлық көмектің қасында күнтінім сағарыптестерім жүріп жатыр. А қазіргіні қалалық осы қоғамдық штаб осы эвакуациялық орталықтағы тұрғындармен етене жұмыс істейді. Себебі күн сайын барып, олардың да
үйдегі жағдай бөлек, но бірақ жатақанадағы жағдай бөлек. Өйткені қоғамдық жерде қаншама жүздеген адам тұрады, сондықтан әрбірінің пікіріне олардың жауап беріп, қандай мәселесі бар, бүгішегесіне дейін, тек қана ол жаңағы шығынына қатысты емес. Осы тасқынның салдарынан балаларының кейбір оқуына кедергі болып отырады, сондықтан түрлі-түрлі мәселелерін шешуге тікелей атсалысып көмек беру үшін жүр. Сондықтан осындай шақта көмек беріп жатқан өзінің жаңағы депутат әріптестерімен қалалық мәслихаттағы одан бөлек жастарды кеше марапаттауды бастадық қой, мысалға. Қандай жастарды сол тасқын күні өздерінің қайықтарымен шығып құтқарушылардан мысалға белгілі бір жаңағы ЧС-тің жігіттерімен қатар келіп үйлерден шығарып көмектесіп жатыр. Сондықтан осындай қиын шақта көмектескен азаматтарға көп-көп алғысымды айтамын. Және енді алда осындай тасқын болмасын, оған қатысты енді өз тарапымыздан да түрлі-түрлі сауалдарды, сол мәселенің шешілуіне қатысты алда енді ол өзекті бір үлкен жиындарда бәрі бола жатар. Ал қазіргі күні ең бастысы осы шығын мәселесі шешіліп, әрбір зардап шеккен тұрғын баспаналы болып, өз шаңырақтарына оралса дейміз. Иә, бірізділікке түседі деген үміттеміз бізде. Рахмет бағдарламамызға келіп, сұхбат бергендеріңізге ризашылығымызды білдіреміз. Құрметті телекөрермен, осымен бізге берілген уақыт аяқталды. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Әр шаңырақта Ақтөбе телеарнасы қосулы болсын.